Сәлем достар, бүгін мен сіздермен таяқшадағы безені рецептімен бөлісемін. Асты жабысып қалып, сироп бөлініп кетпейді, ешқандай үстінен жарық пайда болмайды. Дәл осы қалпында піседі, қытырлақ болады. Қолмен сындырғанда үгітіліп тұрады. Видеоны соңына дейін қарап, менің арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Ең алдымен тап-таза құрғақ, бір тамшыда су жоқ ыдысқа жұмыртқаның ағын саламыз. Үстінен қантты салып, көпіргенше 2-3 есе өскенше миксерлейміз. Бастапқыда миксердің төмен жылдамдығынан бастап, жайлап көтере береміз. Біз жұмыртқаларды алған кезде таразыға өлшеп алуымыз керек. Мысалы, менде 100 грамм жұмыртқа болды. Оның үстінен 100 грамм қант және 100 грамм қант ұнтағын саламыз. Міндетті түрде жұмыртқаның массасынан қанттың массасы 2 есе үлкен болу керек. Жұмыртқамыз ағарды, оның үстінен қант ұнтағын саламыз және крахмал салып, жақсылап өз формасын ұстайтындай, ыдысты төңкергенде құлап кетпейтіндей форма болғанға дейін жақсылап миксерлейміз. Неке біздің меренга дайын болып қалды. Осылай қою, тығыз масса болу керек. Ыдысты төңкергенде құлап кетпейді, ағып кетпейді. Миксерден де ешқандай тамып жатқан жоқ. Осындай форма болу керек. Мен осындай насадка пайдаланамын. Жабық жұлдызша деп аталады. Оны кондитерлік қапшыққа салып, үстінен меренгамыз салып, пергамент қағазының үстіне безелерімізді орналастырып шығамыз. Таяқшадағы безе дайындау үшін ең алдымен таяқшамызды меренгаға батырып аламыз және оның үстінен насадкамен гүл немесе дөңгелек етіп, өзіміз қалағандай форма жасаймыз. Кішкентай безелер дайындау үшін осылай қапшықпен үстінен бір-бір қысып, ағызып шығамыз. Арасын сәл алшақтатып орналастырамыз. Өзіңіз қалағандай әр түрлі формада жасауға болады. Мен ең бірінші ақ безелерді дайындадым. Кондитерлік қапшыққа тек қана 2 қасығын салып, ақ безелерді пергаментке орналастырдым. Енді қалған беземізді 4 бөлікке бөліп, 4 түрлі түсті етіп бояп шығамыз. Кез келген бояу түрі жарамды, құрғақ болсын, гелевый болсын, пайдалана беруге болады. Бояуларымызды салып араластырғанда меренганы басып алмауға тырысу керек. Астынан үстіне қарай ақырын ғана араластыру керек. Мен пищевой пакетке 4 түстен де ұзынша етіп, жіңішке етіп салып шықтым. Оны орап, кондитерлік қапшыққа салдым. Сонда осылай барлық 4 түсте бірдей шығады. Және осындай кемпір қосақ түсті безелеріміз дайын болады. Түрлі түсті. Безелердің барлығын осылай салып шығамыз. Ең соңында өзіңіздің қалауыңыз бойынша түрлі түсті посыпкаларды үстіне сеуіп шығуға болады. Осы дайын болған безелерді 50 градуста 2,5 сағат кептіреміз. Кішкентай безелеріміз 1,5-2 сағатта кеуіп қалады, қарап тұру керек. Ал үлкендері 2-2,5 сағатта дайын болады. Біздің безе пісіп шықты, дәмі өте керемет, көрінісі де әдемі. Ешқандай өзінің қалпын бұзбаған, ешқандай трещина болмаған, асты жабыспайды, ешқандай сироп бөлінбейді. Дәл қойған қалпыңызда дайын болады. Сіздер де жасап көріңіздер.
Видео ұнаса, менің арнама тіркеліп, löпөл басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Алда көптеген рецепттер болады.